Елімізде экологиялық мәдениетті дамытып, таулы аймақтардағы демалыс орындарын жаңғырту үшін Қазақ Альпен Клаб құру қажет. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен сараптамалық брифинг барысында Алматы өңірінің туристік кластері қауымдастығының мүшесі Тимур Дюсенғалиев мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл туризм қызметінің экологияны сақтау мен халықаралық стандарттарға сәйкес болу мақсатында туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін тиісті инфрақұрылыммен бірге белсенді демалу түрлерін дамытуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ елге туристер ағынының артуы сеп болмақ. Қазір осы текті клубтар Корея, Жапония және ақш елдерінде табысты әрі тиімді жұмыс істеп келеді. Саланың бұл түрін жетілдіру үшін еліміз өзге елдермен тәжірибе алмаса, ынтымақтастық құратын болады, дейді спикер. Казахстанские горные системы занимают большую часть территории. То есть это не только Алматы, Алматинск. Қазақстан аумағының көп бөлігін таулы аймақтар алып жатыр. Олар тек Алматы мен Алматы облысында ғана емес. Сондай-ақ оңтүстік Қазақстан Тараз бен шығыс Қазақстандағы Катон-Қарағай. Бұл түзімді жалғастыра беруге болады. Сондықтан бұл ұлттық жоба деп санаймыз. Өйткені ол экологиялық мәдениетті қалыптастырып, таулы аймақтарды қорғау мен дамытуды көздейтін бірнеше бағытты қамтиды. Бұған қоса туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Сондай-ақ түрлі шетелдік альпен клубтармен ынтымақтасып, саланы заман талабына сай дамытуға септеседі. Туристов, безопасность туристов, членство, вот как по принципу зарубежных альпин-клубов.